Сәлем, балақай! Сіздермен бірге Ерке ТВ арнасы. Бүгін біз ғарышкерлер өмірімен танысатын боламыз. Ғарышкер өмірі: жерден тыс жерлерді зерттеу. Ғарыш зерттеушісі. Ғарышкер — ғарышта миссияларды орындау үшін жерден тыс жерлерге саяхаттайтын білікті ғарыш зерттеушісі. Ғарышкерлер адамның қызығушылығы мен батылдығын білдіреді. Олардың жұмысы ғылыми білімді кеңейтуге және бүкіл әлемдегі адамдарды шабыттандыруға көмектеседі. Қарқынды жаттығу. Ғарышкерлер ғарышқа ұшу алдында жылдар бойы қарқынды дайындықтан өтеді. Олар ғылымды, инженерияны, өмір сүру дағдыларын және командалық жұмысты үйренеді. Бұл дайындық күрделі ғарыштық операциялар кезінде қауіпсіздік пен табысты қамтамасыз етеді. Ғарышта өмір. Ғарышта өмір сүру микрогравитацияға бейімделуді қажет етеді. Ғарышкерлер салмақсыз ортада тамақтануды, ұйықтауды және жұмыс істеуді үйренеді. Ғарышта күнделікті өмір сүру адам денесі мен ақыл ойына сынақ жасайды. Ғарыштық миссиялар. Ғарышкерлердің миссияларына зерттеу, жабдықтарға техникалық қызмет көрсету және барлау кіреді. Бұл миссиялар жер мен ғарыш туралы құнды деректер жинайды. Әрбір миссия ғылыми жаңалықтар мен технологиялық прогресті қолдайды. Ғылыми зерттеулер. Ғарышкерлер жерде жасауға болмайтын тәжірибелер жүргізеді. Ғарышта зерттеулер физика, биология және медицинаны түсінуді жақсартады. Бұл жаңалықтар көбінесе жердегі тіршілікке пайдалы. Озық технология. Ғарышкерлер ғарыш кемелері, скафандра және байланыс жүйелері сияқты озық технологияларға сүйенеді. Бұл құралдар ғарышкерлерді қорғайды және оларға экстремалды ортада тапсырмаларды қауіпсіз орындауға мүмкіндік береді. Физикалық қиындықтар. Ғарышқа саяхат адам ағзасына әсер етеді. Ғарышкерлер денсаулығын сақтау үшін қатаң жаттығуларды орындайды. Ұзақ мерзімді миссиялар үшін физикалық қиындықтарды басқару өте маңызды. Командалық ынтымақтастық. Ғарыштық миссиялар мықты командалық жұмыс пен коммуникацияны қажет етеді. Ғарышкерлер жердегі халықаралық топтармен тығыз байланыста жұмыс істейді. Ынтымақтастық миссияның тиімділігі мен қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Болашақты зерттеу. Ғарышкерлер болашақ ғарышты зерттеуде маңызды рөл атқарады. Алдағы миссиялар тереңірек ғарышқа саяхаттауға және жаңа ашылуларға бағытталған. Ғарышкерлер адамзатты белгісіздікке қарай жетелеуді жалғастыруда. Балақай, бүгін біз ғарышкерлер өмірімен таныстық. Келесі видеода кездескенше сау бол!